Атырау облысында нодулярлы дерматит ауруынан шығын болған ірі қаралар үшін өтемақы төленеді. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 176 миллион 543 мың теңге қарастырылып отыр. Естеріңізге сала кетейік, биылғы шілде қыркүйек айларында мұнайлы өңірде ірі қара малына індет келіп, 1119 бас сиыр өлген болатын. Күн көрісін төрт түліктің өнімінен айырып отырған ауыл тұрғындарына бұл жағдай оңай тиген жоқ. Енді шығын есебін мемлекет өтейтін болды. Махамбет ауданы Сарайшық ауылының тұрғыны Гүлжан Әлішқызының қорасындағы ірі қараның екеуі індетке шалдыққанды. Аурудан бір бас сауын сиыры шығын болған. Енді сол шығынның өтемі мемлекет есебінен төленеді. Құжаттарымды түгел тапсырдым. Бізге 172 мың шамасында төлемақы төленетінін ескертіп отыр. Біз бұған қатты қуандық. Нодулярлы дерматит ауруынан шаруа қожалықтарда зардап шеккен шаруа қожалығының жетекшісі Айжамал Тоғжанова жаз бойы сиыр сүті мен етін сата алмағандықтарын айтады. 200 мың көлемі, 700 мың көлемі сұр ақшамен төлейміз деп жатыр. Үкіметтің өзі шыққан қаулысымен. Сіздер ризамын бәріне де. Жалпы өткен шілде қыркүйек айларында мал арасын жайлаған індетке Махамбет ауданы бойынша 100-ден астам сиыр шалдыққанды. Оның 40-ының көзі жойылыпты. Қазір мал иелеріне өтемақы тағайындау үшін құжаттама жұмыстары аяқталып келеді. Бір бас малға нарық бағасымен қазір 160-170 мыңнан есептеп отырық, нарық бағасымен өтемақы төленеді деп отырық. Қазір қағаздар барлық құжаттары жасақталып, Астанаға республикаға жолданды, барлығы өтті. Енді желтоқсан айынан бастап беру жоспарланып отыр. Атырау облысы бойынша жұқпалы аурудан жойылған 1119 бас малға 176 миллион 543 мың теңге өтемақы төленеді. Қауіпті дерттің таралуына жол бермеу үшін кешенді ветеринарлық шаралар қолға алынды. Енді әрбір сиырға флектрон микрочипі тағылады. Ол аурудың негізгі таратушы саналатын масасонаға қарсы амал. Бүгін 6000 құрылғы Махамбет ауданының тұрғындарына беріле бастады. Арыстанбек Кенже, Амантай Матенов, қорытынды жаңалықтар, Атырау облысы, Махамбет ауданынан.